Армысыздар, ардақты ағайын, қадірлі телекөрермендер, эфирде Қазспорт қонағы бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі мейманымен таныс болыңыздар. Ринат Жұмабаев, шахматтан Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі, халықаралық гроссмейстер. Ринат, қош келдің студиямызға. Қош келдіңіз. Мінекей, жақында ғана Астанада ерлер мен әйелдер арасында командалық әлем чемпионаты аяқталды. Соған орай өзіңді арнайы шақырып отырмыз. Енді осы чемпионаттан бастасақ әңгімемізді. Жалпы елімізде жігіттер мен қыздар арасында бірінші рет ұйымдастырылып отыр осы командалық бәсеке. Жалпы осының маңызы туралы айтып берсең. Әрине, осы бірінші рет ерлерде, әйелдерде арасындағы өткізіп отқан мен ойымша бірінші рет тарихта, тек қана Қазақстанда емес, бүкіл осы ФИДЕ тарихында бірінші рет болып отыр. Соны біздің Қазақстан Федерация шахматы өте жоғары деңгейде өткізді. Себебі мен басқа ойыншылармен сөйлескен, бір ойыншы Американың құрама командасының мүшесі. Осы соңғы жеті әлем чемпионатына қатысып жатыр екен. Ұйымдастыру деңгейі бойынша жалпы ойыншылардың деңгейі бойынша осы ең үздік чемпионаттардың бірі деп айтады. Әлемнің үздік 10 командасы келді. Танымал шахматшылар келді. Иә, сол өте мықты жарыс болды біз үшін. Енді Қазақстан соңғы рет 97 жылы қатысқан бұндай жарысқа. Ерлер командасы. Сол мен үшін әрине бірінші рет болды. Өте үлкен бір жағынан жауапкершілік. Басқа жағынан енді жақсы өнерімізді көрсетуге тырыстық. Енді 10 команданың арасында нәтиже 8-ші орын, не? Жалпы иә. Жақсы ма, әлде қанша қалай бағалауға болады? Мен ойымша нәтиже болады. Келес жолы енді бұдан да жақсы нәтиже көрсетілген. Жалпы бірінші үшін мен ойымша жақсы нәтиже. Ал енді ойындарға тоқталсақ, қай командалар мен ойындар қиын болды? Жалпы бір командада 5 адам болады, оның 4-еуі бір мезетте ойнап жатады, біреуі қосалық құрамда отырады. Иә. Кішкене ережесі туралы айтып берсең. Сонда бір командада жалпы 6 адам болады есептеледі. Сонда оның 5-еуі ойыншысы, ойын 4 тақтада өтеді. Бір ойыншы қосалқы ойыншы болып есептеледі, бірақ ол тек қана 4-ші тақтаға ойнай алады. Сонда мысалы 1-ші немесе 4-еуінен кез келген ойыншы. Сонда 1-ші тақтадағы ойын мен 4-ші тақтадағы ойынның қандай айырмашылығы бар? Әлде лидерлер, көшбасшылар 1-ші тақтада отыра ма? Иә, көбінесе лидерлер, көшбасшылар 1-ші тақтада ойнайды. Бәр командалардың. Сондықтан 1 мен 4-ті салыстырғанда әлдеқайда қиын болады бірде. Егер қателеспесек, сен көбінесе сол 1-ші тақтада ойнадың? Иә, барлық ойындарды мен 1-ші тақтада ойнадым. Енді мен мысалы 1-ші тақтаға отырсам, мен басқа тақталарға ойнай алмаймын, тек қана 1-ші тақтаға ойнаймын. Мен тек қана ойынға шыға алмай, демалуға болады бір ойыннан мысалы. 9 ойыннан, соң бір ойыннан 2 ойыннан демалуға болады. А бірақ жалпы басқа тақталарға ойнау құқығым жоқ. Бірақ осы жарыста барлық ойындар ойнау керек болды. Енді кәдімгі классикалық жүйе бойынша әрбір шахматшыға 1,5 сағат уақыт беріледі. Тағы 30 жүрістен кейін, 40 жүрістен кейін, 30 минут қосылады деген сияқты. Сосын әр жүріске тағы уақыт қосыла ма? Әр жүріске тағы 30 секундын қосылады, әр жүріс жасаған сайын. Сонда бір ойын 5-6 сағатқа дейін созылады? Иә, 5-6 сағат. 6 сағаттан да көп созылған жағдайлар болған. Сонда енді қай ойын ең қиын болды? Қай командаға қарсы? Қай шахматшыға қарсы? Жалпы біз өте жақсы бастап келдік. Енді ең маңызды ойыншылар мүмкін, ойындар, матчтар мүмкін бірінші раундтағы Англия құрама командасына қарсы, одан кейін 5-ші раундтағы Ресей командасына қарсы болған. Екеуі сонда жарыстың нәтижесі бойынша 1-2 орынға иеленді. Бірақ осы матчтарда біз ұтылуға мәжбүр емес едік, себебі жақсы өте бастап келдік, ойын кезеңде жақсы ойын болды. Англия құрамасы мүлдем ұтуға мүмкіндік болған. Біз бір ұпай ғана ұтылып қалдық, сонда біз 4 ойыннан біреуін ұтып, 2-2 ұтылғанбыз, біреу тең түсті, сонда бір ғана жеңіс кем болды. 2.5-1.5? Иә, 2.5-1.5 ұтылып қалдық. Бір жағынан жақсы өте матч өткіздік. Мен себебі ағылшын командасында өте әйгілі даңқты ойыншылар ойнады. Мысалы мен Майкл Адамс деген ойыншыға қарсы ойнадым. Ол біраз уақыт бойынша 20 жылдың арасында, соңғы 20 жыл арасында
әлемнің үздік ойыншыларының арасына кіреді. Онды топ 10 дейді ғой бізде. Соған 20 жыл бойы кіріп тұратын. Үздіксіз 20 жыл бойы алғашқы ондыққа еніп жүрген шахматшы. Өте тамаша. Енді тағы бір өте маңызды ойындардың бірі, енді осы чемпионаттың басты сенсациясына да баланды. Ресейлік Сергей Карякинмен болған ойын. Осы туралы кішкене кеңірек айтып берсең. Өзің жалпы сенсация деп айта аласың ба бұл ойынды? Әлде кездейсоқ нәтиже ма? Жоқ, кездейсоқ нәтиже деп айта алмаймын, себебі жаттықтырушылармен, бапкерлермен жақсы осы ойынға дайындалдық. Біраз уақыт жұмсадық, себебі бір ойын, мысалы, оның алдындағы ойын бітті, сонымен кештен бастап дайындалып, оны бітіре алмай, таңертең ертеңіне тағы ойын басталғанша біз Карякиннің осал түстерін табуға тырыстық. Өте қиын мақсат, себебі ондай деңгейдегі ойыншылардың бір көзге көрінетін нақты осал түстерін табу өте қиын. Себебі олардың, иә, әрине, мықты ойнайтын жерлері бар, мысалы. Енді оның жалпы стратегиясын, ойын жүйесін білетін шығарсың өзіңде. Енді қорғаныс өте мығым дейді, тіпті шахматшылар арасында қорғаныс министрі деп те атап кеткен, иә? Иә, ондай сондай бейресми атағы бар. Себебі ол атақты ол Магнус Карлсенмен матч ойнаған кезде сол 12 ойын бойынша партия кезеңінде бір рет ұтып матчты ұта жаздады. Сонымен бірақ соңында Магнус Карлсен 10-ші ойында ұтып, қайтадан теңестіріп, тайбрейкте ғана Карякин ұтып қалды Магнус Карлсенға. Сондықтан атағы өте қатты шығып кетті, себебі Карлсен соңғы 10 жылдың енді әлемнің чемпионы, әлемнің былай рейтинг бойынша, басқаша жарыстарда ұту бойынша нақты лидері. Сондықтан сонымен тең түскеннен кейін ол өте атағы шығып кетті, одан кейін қорғаныс министр деген атаққа еленді. Енді сол қорғаныс министрінің өзін біраз жаңағы қорғануға мәжбүрледің, және жеңіске жеттің, е? Бұл сен үшін қаншалықты абырой немесе мақтаныш? Жалпы мен үшін шахмат жағынан өте маңызды болды. Себебі біз 5 сағаттан астам ойнадық. Әрине, мен дебюттан бастап кішкене басымдық көрсеттім, дайындықтың арқасында көбінесе. Шабуылдадың ғой бірден, иә? Иә, бірден оған қорғанысқа көшуге мәжбүрлеттім. Ол бірақ 5 сағаттан астам ешқандай қате жіберген жоқ. Мысалы, біз 70 жүрісті, бізде әр жүріс саналады, сонымен 70 жүрісті ойынның арасында ол тек қана 65-ші жүрісте ғана бір қате жіберген шығар. Сол қателікті пайдаландың? Иә, сол қателікті пайдаланып, соң жеңіске жеттім. Бұған дейін кездесіп пе Карякинмен? Карякинмен 2012 жылы Астанада әлем чемпионаты болған кезде Блиц чемпионатына кездескем. Бірақ ол екі ойында де ұтылып қалдым. Бірден мүлдем шансыз ұтылып деп айта алмаймын, себебі өте жақсы қызық ойын болған. Екі ойында да менде бір басымдық көрсетті, бірақ ол қорғаныста жақсы ойнап, одан кейін қайтадан шабуылға шығып кетіп, ұтып кетті мен сол кезде. Ең қиын ойын осы Карякинмен болды ма, әлде басқа да? Жоқ, ол кездесулер болды ма? Дағы мысалы, соңғы ойында біз Қытай Краман командасымен ойнадық. Қытай Краман командасының лидері Динг Лирен дейді, ол қазір әлемде үздік 3 шахматшының арасына кіреді. Ол нақты тек қана рейтинг бойынша емес, ойыны бойынша соңғы 2 жылда нақты үштікке кіретін дәлел деп жүр әр жарыста. Сонымен де өте қызықты, өте қиын ойын болды. Ол енді ойын тұрса алмадым, бірақ тең түстің, енді бұл да жақсы нәтиже. Енді осы шахмат ойының қандай қырсыры бар? Біз жұрт білмейтін, енді қарапайым жанкүйерлер біле бермейтін. Мысалы, ойнайсың, қасырласқа бір кедергі келтіру, қысым көрсету деген сияқты. Бізге енді беймәлім да. Мүмкін, мысалы, 5 сағатты қойын бір-біріңе қарсы отырасыңдар, немесе отырып арасында шай ішіп алуға болады деген сияқты, бір-біріңе кедергі жасамай ма ол? Кеде, енді аса бір-бірін сыйлайтын ойыншылар аса бір-біріне кедергі жасамауға тырысады. Себебі біз, мысалы,
мен жүрсімді жүріп қойсам, қарсыласының уақыт кетеді ол, ол ойланады. Мен сол уақытта ешқандай артық дыбыс шығармай, артық аса қимыл жасамай, ешқандай былай аса кедергі жасамауға тырысасың. Енді себебі ол жүріс жасаған кезде өзің ойланасың, сол өзің де ойлайсың ол. Сосын қарсы ол да ештеңе жасамасын деп. Енді ол жай ғана сыйластық. Бірақ кейбір ойыншылар болады, әдейі бір дыбыстар шығарып, бір іс-қимыл жасап, ары-бері жүріп, аяқпен тақылдап дегендей сияқты кішкене ондайлар да кездеседі. Кедергісі бола ма оның? Сәл кедергісі болады. Кейде оған мән бермейтін де шығарсың. Оған мән бермейміз енді. Көп, енді мысалы адам қимылдап жүргенде барып шай ішеді, кейде бір жаңғақ болсын бірдеңке жеуі мүмкін, енді кішкене ол дыбыс шығады. Ол кішкене болса, ол ешқандай мән бермейсің. Ал кейде қарсылас әдейі ондай нәрселерді істеп отқаннан кейін кішкене көзге көріне бастайды. Енді рейтинг дейді шахматта да, жаңағы ELO рейтинг жүйесі дегенде бар, осын түсіндіре кетсең. Жалпы осы әлем чемпионаты келген ойыншылардың жалпы рейтингінің жиынтығы бойынша енді бір үлкен супер турнир болып есептелді. Иә, мысалы мен бірінші тақта ойнағам, 9 ойыншының барлығының орташа рейтингін айтқан кезде 2711 болды. Ал бізде 2700-ден жоғары болса, ол өте супер турнир болып есептеледі. Себебі 9 ойыншылардың бәрі үздік ойыншылардың арасына кіреді. Оның арасында мен бағана айтып кеткендей, үштің Қытайдың шахматшысы, Сергей Карякин бар, Майкл Адамс бар, одан басқа тағы Әзербайжан басқа командаларының лидерлері де өте үздік ойыншы 2700-ден жоғары болып есептеледі. Мен үшін ол бірінші сондай бір әрине мен ол ойыншылармен ойнағам. Бәрімен көбісімен ойнағам, бірақ бір жастың кезеңінде сол 9 ойынның бәрі сондай мықты қарсыластар болған осы бірінші рет болып отыр мен үшін. Сол бір жағынан басында ойлағам, қалай болып кетеді. Себебі бұл қарсыласым кез келген ойында ұтылып қалуы мүмкінсің. Бірақ кез келгені саған ұтыла салмайды. Соған да бір жағынан кішкене уайымшыл болды, бірақ бірінші ойыннан бастап бірден бірінші ойында ұтқаннан кейін кішкене ол сезім кетіп қалды. Оны ары қарай ашық сабырлы ойын болды. Осы енді ELO жүйесінде әрбір шахматшының қарым қабілеті, оның нәтижесі, оның жаңағы стратегиясы бәрі есепке алынады ғой? Иә. Иә, мысалы қарсыластың мысалы мен ELO-сы жоғары болса, бірақ мен әрқашан да жеңіске ойнап отырсам, жоғары болсын, кем болсын, бірақ көп ойыншылар рейтингке әсіресе қарайды. Мысалы бір ойыншының ELO-сы әлде қайда кем болса, басқаларына ол тең ойнауға тырыса бастайды. Ол мен ойыншы стратегия дұрыс емес. Мысалы тек қана адамның рейтингіне қарап, мен ойыншыдан қорқам, мен тең түссем жақсы болады деген сияқты. Шахмат ойындарында тарихында кездескен шығар енді рейтингте мәселен үштікте тұрған спортшы жүздікке енбейтін шахматшылардан жеңіліп қалу ондай әлде сирек болатын құбылыс па? Ондай болып тұрады, бірақ аса көп болмайды. Себебі олар әртүрлі жарыстардан өткен, ең біріншіден мысалы көбінесе үздіктерге кіретіндер бағана айтып кеткендей супер турнирлерде ойнаса, басқа ойыншылар көбінесе бізді ашық open турнир дейді, халықаралық. Оларда жақсы өте мықты жарыстар, оларға ұтып қана супер турнирлерге қалай болады, жолдамалға болады. Сен енді құрамада жүргеніңе қанша бір 10 шақты жылдың көлемі болып қалды ма? 2008 жылдан бастап. 2008-ден 10 шақты жыл болды, 10 жылдан асып бара жатыр. 10 жылдан, иә. Енді бұған дейін біз жаңағы Нұртас Қажғалиев, Дәурен Садуақасов секілді мықты-мықты ойыншыларды жалпы жанкүйерлер жақсы біледі. Енді Ринат Жұмабаев деген кім деп жатқандар да бар да арамызда мысалы. Енді осы жаңағы Карякинді жеңу арқылы, жалпы осы әлем чемпионатында жақсы ойнау арқылы сенің тағы да атағың, дәрежең өскен шығар, шеберлігің шыңдалған шығар, үлкен тәжірибе болған шығар саған да. Иә, сіз әрине ол маған мен үшін өте үлкен тәжірибе болды. Атағым білмеймін енді, мен мақсат қойған жоқпын осы жарыстан кейін мен атағым шығып кетсін деп, жалпы өз жұмысымды істеуге тырыстым. Бұрында да ондай мықты қарсыластарды ойнайтын, ұтатын, бірақ
көбінесе рапид блиц дейді ғой, сондай контрольде ұтатын. Классикада сәл селектеу кездесетін бұндай жеңістер. Бұл сұрақ қойған себеп мен сенің өзіңнің тарихыңа кішкене тоқтала кетейік дегенім ғой. Қай жастан бастап айналыстың, қандай ірі жарыстарға қатыстың, бірнеше олимпиада, шахмат олимпиадасына қатысқаныңды білеміз. Иә. Мен 7 жасымнан бірінші бірақ үйренгенім 6 жасымда. Сол теледидардан көріп қап, біздің көрші бізде отбасы болған. Үш ұл, әкесі де шахмат ойнайды, үш ұлда ойнайды, солар арман елуіптер отбасы Шымкентте болған оқиға бұрын осы 96 жылы, 95 жылы шығы мүмкін. Олар облыс чемпионаттарын өтіп, мен соны көріп қапын, әкемнен сұрап, не ойын деп, маған көрсетті деп, басында әкеммен жәре ойнап баста келе жатқанбыз. Одан кейін бір күндері әкем сол балалар шақырып, елуіптер отбасынан кішкентай болады. Мен кішкене көрсін деп, ойнасын деп, олар бірмен ойнап, мен қарап отырып, кішкене қатты қызықтым. Өзіміздің чемпионатымыз өтетінде зей? Жоқ, асын мен олармен аса ойнаған жоқ. Олар бір-бірінен ойнайды, мен бұлай қарап отырамын, өте қызық болғаннан кейін ба, бір ұзақ қарап отыра беретін. Одан кейін сол бір жарым жыл арасында мен ойнап жүрдім. Үйде әкеме ойнаймын, отырып қала беремін енді басында. Сол бір күні әкем шахматты көріп қалып, шахматқа беріп көрейік деп, жаттықтырушыға алып келсе, ой, әлі балаң кішкентай, мен енді бастап келе жатқан ойыншылармен әлі мен алмайым дейді, басқа күн алып келіңіз, басқа бір жас қыз маған сол кішкентай балармен жұмыс істейді, соларға беріп көріңіз деп айтады ғой. Мен әпкеммен бірге, әпкемде мен біраз шахмат ойнады, сонымен жарайды деген әкем, мен онда осы бір жарты сағатқа қалдырып кетейін, маған мына жерге жақын жерде бір жерге соғып кету керек, сосын қайтып алып кетемін деген ғой. Жарайды деген. Сосын сол жаттықтырушы Вячеслав Владимирович Печерский, Шымкентте өте әйгілі, осы балалармен жақсы жұмыс істей алатын әйгілі бапкерлердің бірі, оны басқа балалармен отырғызып, бірінші ферзь дейді, соны фора береді маған, мен ұтып қоямын. Сосын ладья дейді, тура дейді, соны фора береді. Басқа балалар, олар үшінші, екінші, бірінші разрядтың балалары, уже бір-екі жыл айналып жүрген балалар. Оны тағы фора береді, оны ұтып қоямын. Ат, слон фора береді, оларды да ұтып қоямын. Сонымен олар балалар бапкерге жаттықтырушыға айтып отыр, сіз оны ойнай алмайды дейсіз, оны бәрімізді ұтып қойып отыр ғой деп. Соған әкем қайтып келсе бір жарты сағат, бір сағаттан кейін бірден жаттықтырушым болды, маған жүре берсін, ешқандай басқа жаттықтырушы қажет жоқ деп. Солай шахмат үйірмесі басталып кетті. Ринат, бізде енді уақыт тапшы, сол себепті кішкене қысқа қайырсақ, енді алда қандай жарыстар бар әрі қатысатын? Ең маңызды осы келе жатқан жарыстардың бірі Азия чемпионаты, ол маусым айында Қытайда болады. Соған мен жақсы дайындық өткізіп, үздік үштікке кіруге тырысам, себебі үздік үшке кірген адам әлем кубогына жолдама алады, одан кейін тағы бізде осы жыл Гранд Свис деген үлкен жарыс болады. Соған үміттенуге болады. Сол ең басты мақсаттар осы жылға. Жалпы енді шахмат деген ақылды адамдардың ойыны деген түсінік бар да бізде. Осы шахматтың жалпы өмірде бір нақты бір шешім қабылдайтын кездерде пайдасы тиетін шығар. Иә, мен ойымша тиет. Көбінесе бір шешім қабылдайтын кезде бір жүрістерін ажақ бұжағын ойланып, былай істесем қалай болады, алай істесем қалай болады деген ойлар болады. Ол мен үшін ол өте жақсы көмек береді. Енді еске сақтау қабілет, мысалы, одан кейін критикалық ойлау дейді ғой, кішкене басқа көп заттарға нақты объективті қарау деген бар. Арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмей дегендей, патшаны да аман сақтап қалып, өзірмен де жұмыс істеп, атпен де барлық фигураларды сақтап қалуға тырысамыз дейсің ғой. Иә, әрине ондай бар. Ринат, ендеше студиямызға келіп ой бөліскеніңе үлкен рахмет. Біраз ақпаратқа бізде қанық болдық. Алдағы жарыстарға тек сәттілік тілейміз. Рахмет.
Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз мәресіне жетті. Студияда қонақта болған Ринат Жұмабаев, шахматтан Қазақстан құрамасының мүшесі, халықаралық гроссмейстер. Ендіше, Қазспорт арнасы қашанда қосулы болсын ағайын.